Қайырлы болсын. Қалың оқырманға тағы да бір тарту. Бұл Қазақстан жазушылар одағының мүшесі ақын Серік Жетпісқалиевтің «Тасқайрақ» атты кітабы. Мұнда оның соңғы уақытта жазылған өлеңдері, жыр толғаулары, эпистолярлық повесі мен әңгімелері топтастырылған. Бұл кітапты шығарудағы басты мақсатын автор былай түсіндіреді. «Тасқайрақ» деп ат айтып тұрғандай, негізгі мақсатым жастарды жану, жастарды қайрау, жастарды жігерлендіру деген бағыттағы кітап болып шықты. Мынау кітаптың дизайны да ерекше екен. Бұл қандай мағынаны білдіреді? Мынау бірінші беттегі сурет, бұл Хан Тәңірі. Қазақтың ең бір көркем, ең бір асқақ шыңы. Жастар осындай биік болсын, осындай еңселі болсын, асқақ болсын деген мағынада осы суретті алғанды қалап, осыны қойдық бірінші бетке. Тасқа жанып қылышын деген баяғыдағы жауға шапқан қазақтың жауынгер жігіттері ат үстінен тұрып таудың тасына қылышын қайратты деп елестетемін өзім. Кітаптың алғы сөзін ақпарат саласының үздігі Жалғасбек Сүлейменов жазды. Сәкеннің шығармашылығы, Сәкеннің кісілігі жөнінде, өлеңдерінің туыру жөнінде осы кітаптың алғы сөзінде айттым. Бұл кітап өзі дайындалған, жұп-жұмыр, артық кем жоқ жинақ болатын. Тиісті орындар оны қарады да осы кітапты шығарып берді. Мен өзі осы кітапты қолыма алысыменен бір атына бірінші қызығушылық туды. Тасқайрақ, неліктен тасқайрақ екен деп ойладым. Содан кейін осы шамамен бір күннің ішінде ғана осы кітапты бастан аяқ оқып шықтым. Өте жеңіл оқылады екен, жақсы қабылданады екен. Тұсаукесерге келген мәдениет, архив және құжаттамалар басқармасы басшысының міндетін атқарушы Гүлмира Бекназарова жаңа кітаптың шығуымен құттықтап, Серік Жетпісқалиевке мәдениет саласының үздігі медалін табыстады. Гүлмайдан Нұржанқызы, Ермек Махметов, Көкше ақпарат.